Қонақтар, ата-аналар, мектеп ұстаздары және оқушылар, сіздерді таяуда ғана аталып өткен тұңғыш президент күнімен және де санаулы күндер қалған тәуелсіздік күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасының тәрбие және білім аясындағы танымал тұлғалармен кездесуге қош келдіңіздер. Встречи с известными людьми всегда оставляют неизгладимое впечатление в жизни каждого человека. Но если эта встреча состоялась в юности, она порождает мечту, желание достигать высот, быть похожими. Такие встречи воспитывают в молодом поколении чувство патриотизма, гордости за свою страну. Тұлғасы бол, қазағым бар биіктің, ән шырқасын әр күнің жаңғырыптым. Егері бол, Қазақстан таңдандырар өзінде мәңгіліктің. Дорогие друзья, в преддверии Дня независимости мы в стенах нашей школы проводим встречу с известными людьми не только в нашей стране, но и за рубежом. Позвольте представить вам наших почетных гостей. Мауленов Касым Сырбаевич, доктор юридических наук, профессор Международного университета информационных технологий города Алматы, лауреат премии имени Чеканова-Литанова в области науки, член-корреспондент Петровской академии наук и искусств Российской Федерации, стипендиат программы Фулбрайт Конгресса США, директор фонда имени Сырбая Мауленова. Сабиев Сейк Жумангалиевич, заслуженный мастер спорта Республики Казахстан, чемпион мира 2005 и 2007 года, олимпийский чемпион 2012 года, обладатель Кубка Вейла Баркера 2012 года, депутат Мажилиса парламента Республики Казахстан. И уважаемые члены нашего школьного попечительского совета. Сөз кезегі құрметті қонағымыз Мауленов Қасым Сырбайұлына беріледі. Біріншіден, құрметті ағайын, біздің оқушылар, аталар, сізге рахмет айтайын. Біздің әкеміздің мектебі Сырбай Мауленов атындағы 1993 жылда Өкіметтің қалауысы шықты. Сырбай Мауленов атына Қазақстанда 4 көше берді. Алматыда бұрын интернациональный көшесі, Қостанайда индустриальный промышленный көшесі, Арқалықта Комсомол көшесі и Қызылордада Калинин көшесі. 3 мектебіміз бар. Біріншіден 37 мектебіміз. Ура! Астанада 30 мектеп. Қостанайда 29 мектебіміз бар. Сырбай Мауленов атындағы. И Мелисай, бұрын совхоз юбилейный совет кезде. Жангелдинский ауданда. Бұрын Жангелдинский болса, қазір Камышинский ауданы. Осы сол Торғайда, қазір Қостанайда. Сол 3 мектебіміз бар. Мен өте қуанамын. 3 мектепте, біздің әкеміздің атынан мектепте 3400 бала оқушылар. Соған мен өте риза өте қуанамын. Менде 3 балам бар, 2 қыз бала, 1 ұл бала. Бірақ мен айтамын, 3000 балам мектептерде менің балаларымыз. Біріншіден, осы жыл әкемнің 95 жыл, құрметті ағайын, кешіріспен самолетпен Алматыда туман, мынандай үлкен кеш өткіздік. Жазушылардың үйінде 95 жыл Сырбай Мауленовтың кеші. 500 адам қатынасты сол кеште. Телевидение, газеттерде шықты. Рұқсат болса, директорге мен мынау кішкентай. Екіншіден, Бауыржан Момышұлы атынан Бауыржан Бөкенов қор біздің мектепке Сырбай Мауленов атындағы 37-ші орта мектебі Астана қаласы. Бөкен атамыздың Бауыржан Момышұлы біздің қаһарман СССР кезде Горбачевке рахмет айтайық. 91 жылда Горбачев қалауысы шықты.
Герой Советского Союза, полковник Бауыржан Момышұлы, защитник Москвы, защитник нашего государства. Соның атынан қор Қазақстанда. Қордың атынан рұқсат болса мен директор шақырайымды. Осы диплом Бауыржан атамыздың жеке маңдай Қошемендеріңіз қатыра-қатыра. Екіншіден, құрметті ағайын, достар, біздің үлкен қонағымыз Серік Жұманғалиұлы Сапиев, Сәкенге біздің Бауыржан атамыздың қолдаса жүзден. Официальное удостоверение за номером 158 Сегизбаев Магуль Гнесина является член-корреспондентом Петровской академии наук и искусств Российской Федерации. С таким удостоверением в Казахстане ГАИ не останавливает. И еще, дорогие друзья, очень важный проект, который я привез, я благодарен руководству электронной библиотеки Бориса Николаевича Ельцина. В Петербурге создана уникальная электронная библиотека, и по согласованию с руководством библиотеки в школе Сырбая Мауленова в Астане будет открыт электронный читальный зал Петровской библиотеки Бориса Николаевича Ельцина. Здесь будет кабинет, компьютеры, и вы имеете возможность доступ к 50 миллионов ресурсов, запасов электронной библиотеки. Через Петровку, через Бориса Николаевича Ельцина библиотеку мы можем войти в крупнейшие библиотеки мира. Конгресс США, Вашингтон, Британская библиотека Лондона и другие, Российская академия наук, Российские национальные библиотеки. Я думаю, это первый проект, единственная школа, я об этом напишу, которая получила этот проект. Вот. И это бесплатно, дорогие друзья. Да. Я благодарен своим профессорам, друзьям из Санкт-Петербурга, из Государственного университета, которые сегодня занимают ключевые позиции в библиотеке Бориса Николаевича Ельцина, которые пошли навстречу и сделали нам большой подарок. Это уникальная библиотека, и у вас будут ресурсы. И я верю, что именно в этой библиотеке будут работать все наши школьники. Я думаю, дадим возможность другим учащимся заниматься. Это должен быть свободный вход для всех учеников школ города Астаны. Но у вас это будет прямой проект, который будем осуществлять. Да. Поздравляю вас с этим большим. И еще, дорогие друзья, я привез, потом передам, приношу извинения, в Алмате туман, задержка была. Но есть проект, это Олимпиада СНГ по праву интеллектуальной собственности. И я привез бумаги из Женевы, Швейцарии, одобрение. Это Всемирная организация интеллектуальной собственности. Эта организация будет работать напрямую со школой Сырбая Мауленова. Это огромная честь. Қасым Сырбайұлына қатыра-қатыра қол соғайық. Ендігі кезекте мұғалімдерді Қазақстан Республикасының халық жазушысы Сырбай Мәуленов атындағы қордың құрмет грамотасымен марапаттау. Абай атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты жазушысы Сырбай Мәуленов атындағы қор. Сырбай Мәуленовтың 96 жылдығы және Сырбай Мәуленов атындағы номері 37 орта мектептің 25 жылдығы қарсаңында оқу тәрбие үрдісінде табысқа жетуді ұйымдастыру мен жүзеге асырудағы жеке тұлғаны адамгершілік, мәдени, зияткерлік тұрғыда қалыптастырудағы жас ұрпақты өмірлік тәжірибеде жинақтауда үйлестіруге ерекше педагогикалық еңбегі үшін Ахметқалиев Ерлан Әлімханұлы марапатталады.
әсіресе кетпеңіздер, жайлы жантасына. Кетіңіздер, кетпеңіздер. Мантиева Гүлаш Исалиевна. Муханова Дина Мигдешевна. Лекерова Назерке Талапбекқызы. Садманова Индира Сансызбаевна. Нұрметжанова Гүлдара Маратовна. Кенжебаева Алматулька Гербергеновна. Мизамбаева Гүлмира Шойынбаевна. Мизамбеков Канат Умирзакович. Жанабекова Рысбала Сылтаубаевна. Исакова Марал Белякиновна. Тасболатова Гүлназ Қылышбековна. Рахимжанова Турбунка Бедулаевна. Есжанов Кенжегұл Сарманұлы. Майгединова Гаухар Шекиламовна. Және де Ахмедова Гүлнар Ураковна. Мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қазақстан Республикасының халық жазушысы Сырбай Мәленов атындағы қор. Сырбай Мәленовтың 96 жылдығы және Сырбай Мәленов атындағы номер 37 орта мектептің 25 жылдық қарсаңында мектептің түрлі қоғамдық жұмыстарына белсене араласып, табысты және шығармашыл, рухани адамгершілігі жоғары ұрпақты тәрбиелеудегі ерекше тәрбиесі үшін Соха Айсолтан Лукманова марапатталады. Ата-аналарға қатыра қол соғайық. Жұмасултанова Айгуль Касимжановна. Албагирова Манара Жұмағалиевна. Асаубаева Дина Шалгымбаевна. Парсыбекова Сәуле Калымжановна. Бекбаулова Айнур Абуталиповна. Роднекер Светлана Павловна. Ақылбаевна Алия Жармуханбетовна. Жылкышеева Жазира Батабаевна. Карбушева Марина Сергеевна. Сырбай Мәленовтың 96 жылдығы және Сырбай Мәленов атындағы 37 орта мектептің 25 жылдығы қарсаңында оқу тәрбие үрдісіне патриоттық рухани адамгершілік қасиеттерді бойына сіңіре отырып, білім алу мен шығармашыл шыңды бағындырудағы ерекше табыстылығы үшін Аймахан Нұрбол марапатталады. Мектеп президенті. Асабаева Жанерке. Хайсарова Тамирис. Мункатова Дильназ. Мұрат қызы Гаухар. Мағанұлы Бексұлтан. Жұматаев Азамат. Хасанов Зунат. Гатваляна Беля. Вероника. Денесов Рина.
Нұржанова Индира. Сартаева Индира. Және Фархат Қуанды. Небольшой сувенир в память о сегодняшней встрече. Алдарыңызда 7-ші сынып оқушысы Серік Ділда. Ақынға арнау өз шығармашылығынан. Жырынан сусындап мен бақ табамын, ақынға арнау. Ғұмыр бойы еңбек еткен жеріне, өшпес мұра қалдырды ол еліне. Туған жері тілі жайлы жырлаған жыр арнаймын, сырбайдайын елім, еліме. Ақын жыры абайдан кем қалмайды, оның жыры жүректерді қозғайды. Әдебиетке қалам тартқан ақынның соғыс жыры от боп лаулап маздайды. Ұрпақтары жаттап өсті сырбайды, өлеңін оның дала шертіп жырлайды. Соғыс жайлы өлең жазған адамның жырын бүгін тамсанып бәрі тыңдайды. Мен сырбай ақыныммен мақтанамын, өлеңін айтып бүгін шаттанамын. Туған күнін тойлаған ұл адамның жырынан сусындап мен бақ табамын. Отты көзбен қарағандай қырағы, есімі оның жүрегімде тұрады. Еліміздің болашағы бұл күнде жаса мәңгі ақын сырбай ұрпағы. Депутату Мажилиса парламента Республики Казахстан Сапиеву Серику Жумангалиевичу. Құрметті 37-ші мектебінің ұжымы, оқушылар, баршаңызды өтіп кеткен тұңғыш президент күнімен шын жүректен құттықтаймын. Енді осы мектепке келіп тұрғаныма өте қуаныштымын. Уважаемые ученики, поздравляю всех с наградой такой, учителей. Спасибо учителям за то, что они воспитывают нас, делают нас лучше. Касым Сарбаевич, вас я искренне поздравляю тоже от всей души, что вы продолжаете дело своего отца, имеет ряд наград государственных и спортивных наград. Поэтому мне, как спортсмену, очень приятно общаться с людьми из науки, из сферы образования, потому что я получаю лучшие такие люди, как Касым Сарбаевич. Я поздравляю вас, желаю дальнейших успехов, чтобы вы также продолжали дело своего отца. Вы даже, чтобы его даже превзошли, так бы хотелось. Успехов всем, учитесь, дети, слушайте учителей. Уважаемый Серик Жумангалиевич, для нас очень ценно, что вы нашли в своем плотном графике время для беседы. И в память о нашей встрече мы хотим вам преподнести памятный сувенир. Право вручить его вам мы предоставляем ученику 11 класса, чемпиону Республики Казахстан 2001 года по футболу среди юниорских команд, обладателю номинации «Лучший вратарь» Алимханову Дамиру. Құрметті Серік Жұманғалиұлы, Астана қаласы шығармашылық мұғалімдерінің арасында өткен өнердің жаңа қырлары атты байқауда жүлделі орын алған ерекше шығармамыз бар. Бұл дүниенің авторы мектебіміздің талантты ұстазы Ахметқалиев Ерлан Әлімханұлы. Қазір осы шығарманы Ерлан Әлімханұлы сізге өз қолмен сыйлық ретінде табыстамақшы. Қарсы алыңыз. Қош келдіңіз.
колхозшылык кеңесінің төрайымы Шейгужинова Тілектес Сайқатановнаға беріледі. Замечательный праздник. Уважаемые ребята, уважаемые родители, многоуважаемый педагогический коллектив 37-й школы, возглавляемый Алмагуль Тілектесовной. Вы знаете, миссия школы к успешности через инновации. Вы знаете, звездочкой горит данная школа. Вот как искрится сердце вашего директора и администрации школы, так и искрятся сегодня весь коллектив родительской общественности, ученической общественности. Мечтайте, ребята, мечтайте о самом лучшем. Вы сегодня соприкоснулись с историей, вы соприкоснулись с сыном Сырбая Мауленова, человеком слова, человеком дела, знатным человеком, человек, который действительно именно создал вокруг себя, сопроводил имя своего отца значимыми результатами. Каждый родитель ждет от вас успеха. Каждый родитель мечтает, чтобы он продолжил дело своей семьи и был всегда уважаем. Поэтому, наверное, сегодня организована эта встреча для того, чтобы вы воочию соприкоснулись с таким, как именно с сыном Сырбая Мауленова, соприкоснулись с нашей знаменитостью, именно Сериком Сапиевым, человеком-легендой. Действительно, люди, которые создали себя своим трудолюбием, мечтая, идите к цели. Цель достигается ежедневным трудом. Цель достигается только лишь людьми, которые определяют сроки на год, на 5 лет, на 10 лет и идут к этой цели. И, конечно же, достижения, вот они на сегодняшний день, показатели того, что люди говорят вам: я достиг успеха. Поэтому хочу пожелать педагогическому коллективу от имени попечительского совета, что действительно мы будем всегда идти в тандеме. Мы будем говорить о самом лучшем, о самом главном в успехе данной школы. И позвольте пожелать вам, в преддверии Нового года вы подводите черту успеха. Пусть этот успех сопровождает педагогический, ученический и родительский коллектив. Мектеп тарихында жазылып қалатын елеулі күндер ретінде бағаланатын болады. Құрметті Қасым Мәуленұлы және Серік Жұманғалиұлы, сіздерді Сырбай Мәуленов атындағы номер 3 мектептің педагогикалық ұжымының атынан, ата-аналар атынан және оқушылардың атынан ерекше алғысымызды білдіреміз. В заключение нашей встречи мы желаем всем трудиться во благо своей страны, быть полезным обществу, достигать больших высот и побед. Вашему вниманию песня «Казак батырлары» в исполнении Бексултана Маканулы. Встречаем!
Құрметті оқушылар, ата-аналар, бүгінгі кездесуіміз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Естелікке келіңіз, Қасым Сабаев. Уважаемые участники сегодняшней встречи, приглашаем вас. Қошеметтеріңіз қайда? Құрметті ағайын, достар, я хочу искренне сказать, что торопился, мечтал к вам приехать, попасть. В Алмате туман, рейс задержали, вот, но я рад, что мы успели. Огромное спасибо нашему дорогому Серику Жумагалевичу, депутат парламента, человек, который отдал 18 лет до олимпийской медали. Вы можете представить, это огромный путь. Я сам как боксер скажу, немножко меньше у меня 10 лет стажа в боксе, но путь пройденный Серик Жумагалевич, это героический путь. От мальчика с города Абай, Карагандинской области. Дойти до золотой медали в Лондоне. Мне повезло, знаете, я как спортивный журналист был на Олимпиаде в Лондоне, вот, и было приятно наблюдать за всеми боями Серика Жумагалевича. Даже в один из первых дней в интервью я сказал по Хабарову, наша мечта, чтобы Серик стал не только олимпийским чемпионом, но получил кубок Вэлла Баркера. Это огромная награда. Лучший боксер Олимпийских игр Лондона. Я, как историк бокса, автор энциклопедии бокса Казахстана, хочу сказать, что, знаете, за всю историю советского бокса, это больше 70 лет, у нас был единственный кубок Баркера, когда в Токио, на Олимпиаде, Олимпийские игры в Токио, в Японии, Валерий Попеченко получил кубок Баркера. За все годы больше не было никогда. Но независимый период показал, что Казахстан и боксеры – это лучшие бойцы мира, когда Василий Жиров в 1996 году получил Баркера, затем Бахтияр Артаев был удостоен и Серик Жумагалевич Сапиев, да. 3 кубка Баркера за годы независимости – это достижение Казахстана. Я хочу сказать, дорогие друзья, что мы, семья Сырбаева Мауленова, дети остались, к большому сожалению, ушли старшие братья, Дюсен Сырбаевич, начальник департамента, инженер-строитель, прекрасный специалист, который строил многие объекты в городе Алмате, ушли из жизни. Печально, но в 2014 году, в декабре, мы потеряли младшего нашего брата Газиза Сырбаевича Мауленова, полковника 4 ведомств, МВД, Генеральной прокуратуры, Следственного комитета, финансовой полиции, доктора юридических наук, профессора. Я сказал ему, говорит, мне 7-го я буду конференцию провожу в памяти Газиза Сырбаевича Мауленова. 60 лет в этом году исполнилось моему младшему брату. Но, к сожалению, это нелепость такая, вот, когда ДТП ушел из жизни мой младший брат. Но память о нем будет, поэтому спасибо вам, дорогие учителя. Я горжусь, что здесь самые лучшие учителя. Вы отдаете свои знания, свои годы жизни школьникам. Поэтому, дорогие друзья, школьники, цените ваших педагогов, вашу школу, а мы будем рядом всегда с вами помогать, старшее поколение. Прекрасный попечительский совет, какие замечательные люди. Я тоже член попечительского совета, вот, поэтому мы будем помогать. Я хочу сказать еще одну важную вещь, что Сырбай Мауленов – защитник Ленинграда. 17 января 1943 года, в день прорыва блокады Ленинграда в Волховском направлении Волховского фронта, он получил тяжелейшее ранение, потерял левую руку. Человек без руки левой работал, жил, творил, воспитал 7 детей. И в семье из 7, я говорил, 4 прошли аспирантуру, кандидатские диссертации, 3 доктора наук, профессора. Апамов Сахаб Джамал, экономист, профессор в нархозе Алматинском. Я доктор права и Газиз Сырбаевич Мауленов. Поэтому мы благодарны прежде всего родителям. Матушка наша, Кужамала Амирова, непростая дама. Здесь старшие преподаватели поколения помнят, встречались здесь в школе. Она внучатая племянница Ахмета Байтурсынова. Мы идем по линии Байтурсынова от старшего брата Ахмета Кали Байтурсынова. Потом Ахмет идет, потом идет Машен. Вот. Ну, как вы знаете, у Ахмета не было детей. Дети от Кали и Машена. Вот. Поэтому это тоже история. Есть мои статьи здесь, в вашем музее. Это неизвестное восстание в Кустанайской степи. Дело номер 702. Я очень рад, что удалось получить согласие директора господина Сидорина библиотеки Бориса Николаевича Ельцина.
Это уникальный проект, дорогие друзья. И спасибо нашим друзьям, и они дружат со мной больше 30 лет, начиная с советского периода. Вот. И спасибо им за эту возможность. И проект, который я в комитете ради вас, дорогие друзья, это право индивидуальной собственности. Все, этот проект начался. Я передам всю информацию учителям нашей дорогой Алмагульты-Тлесани. Вот. Россия дает грант казахскому школьнику 4 года бакалавра. Проживание, обучение, бесплатно питание, проезд, учет медицины. Получите, но при этом условии там требует 5 лет отработать в Казахстане. Все, по этому гранту. Потом можете ехать в Африку, в Россию, в Азию, куда хотите, да, на 5 лет здесь отработать. И последнее. Я хочу передать этот привез специально с Москвы. Буклет «Российская государственная библиотека», созданная графом Румянцевым еще, вы представляете, в 19 веке. 1863 год. Граф Румянцев отдал один из своих особняков напротив Кремля под здание библиотеки. Да. И мы работали, старшее поколение, именно во дворце графа Румянцева. Это был зал диссертации в свое время. Сегодня это уникальная библиотека, и у вас будет сюда доступ, дорогие друзья. Я хочу пожелать нашим дорогим школьникам идти вперед, стремиться, достичь огромных высот. И сегодня имя Сырбая Маулена вы должны достойно нести, имя Казахстана. Вот. И спасибо нашему президенту Нурсултану Абишевичу Назарбаеву, который все делает для молодежи, для будущего нашей республики. Алга Казахстан! Ура! Нечего говорить. Мы хотели, чтобы сегодня Касым Сарбаевич, чтобы дети сказали свои слова благодарности наши уважаемые гости, но я не могу, меня переполняют эмоции. Я хотела бы, Касым Сарбаевич, от лица всего педагогического коллектива, от лица родительской общественности, вообще в целом от лица всей общественности нашей суверенной республики, нашей общественности нашего города, нашей столицы замечательной, выразить вам огромную благодарность за то, что вы несете светлое, действительно светлое нашим детям, за то, что вы учите наших детей самому светлому, самому разумному. Мы будем достойно нести это звание педагогов, учителей, детей и родителей средней школы номер 37 имени Сырбая Мауленова.